Астана қаласының жеке тұрғын үй секторларына газ құбырлары тартыла бастағанына биыл 3-ші жыл. 2025 жылға дейін жалғасатын газдандыру жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Былтырдан бастап тұрғындардың игілігіне беріле бастаған көгілдір отын алдағы уақытта өндірістік орындарға да қосылады дейді мамандар. 2020 жылы біз осы железнодорожный тұрғын алабын және Көктал 2 тұрғын алабын газдандырдық. 2021 жылы біз 10 тұрғын алаптарды газдандырдық. Ол Көктал 1, Көктал 2, агрогородок қалашығы, және Юго-Восток, сол жағы, және оң жағы, Мичурин и Кегенжар интернациональный. Бүгінгі күнде 14 мың абонент газға қол жетінді. Оның ішінде 6 мыңнан астам газға уже қосылды. Елорданы газға көшірудің басты мақсаты экологиялық проблемаларды шешу. Жыл сайын қыс мезгілінде қалалық жылу электр орталығында 30 мың вагон көмір, 280 цистерна мазут жағылады. Одан шыққан зиянды түтін ауаға тарайды. Сонымен қатар жекеменшік үйлер де атмосфераның ластануына ықпал етіп жатыр. Ал бас қалаға газ құбырларын тартып, көгілдір отынмен қамтамасыз ету бұл мәселенің бірден бір шешімі. Сондай-ақ газдандыру аясында жылына 40 тоннаға жуық зиянды қалдықтардың шығуына тосқауыл қоюға Міне маған үйге газ келіп тұр. Газды былтыр қосқан біз декабрьде бірінші боп. Ал енді газға жететін ештеңке жоқ қой. Бұрын көмірмен жағатынбыз. 15-20 тонна көмір түсіретін едік. Оны үйге кіргізетін едік. Оны жағу үшін ағаш керек. Ал енді қазір мынау газ келді де рахат болып қалды ғой. Газ келді, міне тамақтың бәрін осы жерде пісет. Ал енді бұдан басқа мынау газ үйді атапілте дедің газды қостық міне қазір жанып тұр мынау біздің Юго-Восток микрорайоны вообщем бәрі көмір жағады кеш жақ көмір жаққан кезде қап қара қара түтін болады ыс болады ыстың бәрі мына экологияға зиян ғой енді ал енді қазір міне елдің бәрі қоса бастады мына жерде көршілеріміздің екі көршілерімізді қосты ар жағымыздағылар да қосып жатыр бұл экологияға адам денсаулығына пайдалы ғой жақсы ғой көгілдір отынның тиімділігі өз алдына оның да зиянды тұстарын естен шығармаған жөн құбыр тесілсе улану қаупі барын өзіңіз де жақсы білесіз сол себепті орнатылған қазандық іске қосылмас бұрын арнайы мамандардың тексеруінен өткен абзал бұл жерге қазір кеп қарайтын болған жағдайда сыртқы жүйеден газ құбыры 25-тік диаметрмен тартылған жерде орналасқан бірінші халықтың абоненттің қауіпсіздігі бұл сигнализатор орналасқан екі контурлы газ пеші болып табылады бұл үйді жылытады осы үйді және үй иесіне ыстық су береді ары қарай уже санитарлық сантехникалық жұмыстар арқылы үйге кету жүйесі жүрілген бұл жерде тек қана кемшілік бар бір кемшілік бұл пешті орнатқан кезде жаңағы газ кіргізген мекеме жеке кәсіпкер арт жағында мына стенаның қорғау тәсілін сақтамаған қорғау тәсілі деген түсініктілмен темір қораппен қоршалу керек артында газдың иісі шықса бұл метан дегеніміз екі рез ауадан жеңіл болып табылады сол үшін бұл жоғарыға көтеріледі жоғарыға көтерілгеннен кейін мынау сигнал береді дағы автоматом клапанды жауып тастайды подача газ тоқтайды и үй иесі дабыл даусымен сигнализатордың дабыл даусымен тұрып ары қарай еңбек қауіпсіздігіне өзі бір мәліметімен қарап шығу керек газ заңында талабында жазылған екінші альтернативный топливо дейміз ғой екінші қазандық авариялық жағдайда обязательно болу керек ол дегеніңіз бұл газ болғаннан кейін газ құбыры жермен келеді бір жерде біреу рұқсатсыз біз қазып бір үлкен газ турбаны тесіп алған жағдайда осы альтернативный топливоға үй иесі ауысуға тиісті күн салқындап жылу беру маусымы басталды үйіңізді жылыту барысында жоғарыда айтылған кеңестерді жадыңызда сақтап қауіпсіздік ережелерін мұқият орындаңыз